Бүгін облыс әкімі Ербол Қарашөкеев халықаралық республикалық олимпиадалар мен ғылыми жобалар шарысының жеңімпаздарымен кездесті. Басқосуға барлығы 124 дарынды оқушы мен оларды білім бәйгесіне даярлаған ұстаздары қатысты. Өскелең ұрпақтың үйлесімді дамуы мен бақытты балалық – бұл біздің жалпылтық міндетіміз. Деп мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев атап өткенде Жамбыл облысынан дарында жеткіншектерді өз қарым қабілеттерін дамытып, білімді екендіктерін түрлі байқауларда дәлелдеп жүр. Бүгінгі кездесуде облыс әкімі Ербол Қарашөкеев білім мен ғылымның жас жеткіншектерге берер игілігіне тоқталып, алдағы уақытта Алла расуларына сенім білдірді. Ұстаздар мен ата-аналарға бірлескен еңбектеріңіз балаларымыз білім шыңына жетелеп, бәсекеге қабілетті отаншыл азамат еліміздің туын биік ұстайтын тұлға ретінде қалыптастырады деп сеніммен айта аламын. Мен облысымыздың дарынды, білімді әрі талантты ұл-қыздарымызбен кездескеніме өте қуаныштымын. Республикалық зерде конкурсында жас ізденімпаз зерттеушілер 18 медальді еленсе, Про-эко экологиялық жобалар конкурсына қатысқан 3 оқушы жеңімпаз атанған. ISF 2024 дүниежүзілік ғылым мен техника көрмесіне сәйкес өткізілген байқауға Қазақстанның әр облысынан 912 оқушы қатысқан. Аталған байқауға Жамбыл облысынан 46 оқушы қатысып, 27 жас ғылым жүлделі орындардан көрінген. Нәтижесінде Жамбыл облысының командасы 15-ші жыл қатарынан ең үздік команда номинациясына ие болды. Менің ғылыми жобамның бағытында 800 шақты оқушы болды. Мен республикалық ғылыми жоба деңгейінен 3-ші орын алдым. Ауыл шаруашылығын барлығын автоматтандыруды ұсынып отыр. Сол арқылы урбанизация мәселесінің алдын аламыз. Айта кетейік, ауылда жерлердегі оқушылардың дарыны мен қабілетін қолдау мақсатында 1000 бала ұлттық олимпиадасына соңғы 3 жылда қатысқан 27 мың оқушының 357-сі жеңіске жетті. Қазіргі күні 268 оқушы арнайы мамандандырылған мектепке орналастырылған. Кездесу барысында облыс әкімі Ербол Қарашөкеев дарынды жастарға алғыс хаттар мен 100 мың теңгенің сертификатын табыстады. Ал жеңімпаз оқушыларды дайындаған 11 мұғалімге құрмет грамоталары берілді. Тахмина Әлімжан, Әділжан Сайлаубеков, Әлімжан Ақпаев, 77 News.